Теректі ауданында өңірдегі кәсіпкерлер палатасы филиалының 9 ай ішінде атқарған жұмысының есебі тыңдалды. Шараға аудандағы құзырлы орган өкілдері, мекеме басшылары мен тұрғындар қатысты. Бүгінде ауданда 1557 шағын және орта бизнес субъектілері тіркелген. Оның 1089-ы жеке кәсіпкерлер болса, 263-ы шаруа қожалықтары. Ал қалғаны ауылдық өндірістік кооператив, жауапкершілігі шектеулі және кредиттік серіктестіктер. Жұмыспен қамту 20-20-ның бизнес кеңесші бағдарламасы бойынша 11 кәсіпкер. Бизнес бастау арқылы 143 адам оқыту семинарына қатысқан. Қазіргі таңда тағы да 30 тұрғын кәсіпкерліктің қыр-сырын үйренуде. Месячные курсы, которые дают возможность. Мұндай айлық курстардың өз ісін бастаймын деушілерге тегізер пайдасы зор. Оқыту тегін жүргізілет. Мақсат кәсіпкерлікке бет бұрған тұрғындарды мемлекеттік қызмет алу, салыққа қатысты туындайтын сауалдар және бухгалтерлік ісінді мәселелерден хабардар ету. Ағымдағы жылдың 9 айында теректілік кәсіпкерлер береке, игілік, ырыс, сыбаға бағдарламалары мен батыс финанс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі арқылы жалпы сомасы 206 миллион 900 мың теңге қаржылай қолдауға ие болды. 25 жаңа жұмыс орны ашылды. Бизнестің жол картасы бағдарламасының бірінші бағыты бойынша бір кәсіпкер 3-ті жобасымен 2 миллион теңге көлемінде грант тұтып алып қайтарымсыз қаражатқа қол жеткізген. Аудан бойынша 9 ай мерзімде аудан тұрғындарына 435 кеңес беріліп, соның ішінде 45 жеке тұлға өз кәсібін ашып жұмыстарын жүргізуде. Аудан тұрғындары мал шаруашылығымен айналысуына орай, ауыл шаруашылығы өнімдерін өндеу бойынша шағын цехтар ашу тұрғындарға аса қажетті мәселелер болғандықтан, алдағы уақытта біз өз тарапымыздан аталған бағыттарда жоспар жұмыстар жүргіземіз деген ойдамыз. Теректі ауданында да жыл санап мемлекет тарапынан көрсетілген қолдау көмекті пайдаланып, өз ісін бастауға ниеттілер саны артқан. Бұл бағыттағы жұмыстар биылда өңірде жүйелі жалғасын таппақ. Гүлжаз Бадиялова, Үміт Жангырова, Ерғали Сайлауов, Нұржан Қимыранов, Қазақстан, Орал.